Қорқынышты карта өтемін Жасұланмен. Қазір тоқтай тұрыңдар. Жоқ, жоқ. Мен стопқа қойдым, мына Жасұлан кіріп жатыр. Қайдасың, Жасұлан? Сен басқа бөлмедесің. Какой еще басқа бөлме? Басқа бөлмедесің. Мен вообще далада тірілдім ғой. О, мынау. Мен сені көріп тұрмын. Сен негің тұр. О, сен ана дуалға барасың ғой. А мен сен өзіңе ТП жасаймын. Ту, тоқта, мен өзіме ТП жасаймын. ТП істеші. А то мен не үшін, ё-моё. Мен негін көріп тұрсың сен. Мен біреуді көрдім ана іште. Принести кого? Жаснур. Ай, жоқ. Какой үйде Принести Жаснұр, кого, Жасұлан? Жасұлан. Тоқта, бәріне спавн пойнт қояйын, Артур. Спавн қой, бұ жаққа қойма. Қоям, өзі қойылады. Өзі автоматически тұр ғой, есік ашам болды. Сен ашпа, жынды ашып көрдім мен уже. Не бар? Спавн пойнт. Спавн пойнт. Собачка, все игроки. Тоқта. Бір, екі, үш, ашам. Аш. Ха. Ешкім жоқ қой. Мен бағана мына шетте ше біреуді көрдім. О, Мына есікті ашпайсың ба? Братан, привет. Братан, жай келсейді ана жаққа, братан жоқ. Көрдім мен. А, братан ба, братишка ма тұр ғой? Братан да Е, братишка емес. Ой, тх, авакейн. Ойын басталды. Ой, старт бас, старт. Бастым мен уже. О, номер, 25. 64 номер. О, нан жейміз енді. Басталды ойын болды. Басталды. Сундук тұр ғой. Ішінде факел. Қанша бәрі факелді алдың ба? Бөліп аламын міне. Алтауын берші маған. Міне сундук ішіне салдым алтауын. Аха. Жүр, шық. Алсай су. Кровать. Ана отыр. Кәні. Ана отыр қыз. Есіктер ашылмайды, сол жаққа бару керек сияқтымыз. Баруға тура келеді. Есіктер ашылмайды. Дым да қорқынышты емес қой мына қызды. Е, тығылмасай менен, е, ұялшақ қыз. Тыныш. Қазір тоқтай тұрыңдар. Стопқа қоймай ақ қояйын, иә? Есік не үшін ашылмайды? Ана жаққа кеттік. Мына жаққа, мына жақта бір не тұр, есік. Ішінде дым да Ашылмай жоқ. жатыр, ештеңе ашылмай жатыр. Өйткені біз неден үйтеміз деп жоқ. Өтіп кетті ана қыз. Сол қыздың артынан жүру керек шығармыз. Жоқ, ана жақта бір есік тұр. Біз не жаққа келдік қой, бір комната. Ашылмайды. Мына жақта Ашылмайды, Лукес ешқайсысы қайта. рум дейді. Мына жақта сундуктар бар. А, Мен бір бәле көрдім ол сундуктың кілт. ал. Жоқ, бірақ кілт. Жес, Есікті не ашпайды. Не қа? Тоқта. Ай, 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 ай. Не қа бар сразу бір сөз шықты. Не жақта Шешімін де. Лидер ма? Лидер. Алдына келді ғой. Я, осы ғой. Мына жерде лидари деп жазылып тұр. Кім, мен сен бере тұрамын. Мә. Аха. Мына жақта крафтовый стол. О, кетті мына жаққа, бір кітаптар оқып келемін. Ну, тоқта, мені күт. Факел қойсай. Ей, е. Сен қойшы. Ешкім жоқ қой ана жақта. Сен қойшы бар. Не үшін? Мына жақта есік тұр ғой. Ашылмайды. Ашылады. Ашылады. Аха. Жүр. Ой, Жасұлан, ой, кешір. Ашамай кеттік қой. Ай! Ой. Биза, биза, биз. Е, шықсайшы. Мына жақта. Менікі шыға алмай жатыр. Все, что-то асығыс келе жатыр. О, шықтым. Мына жақта. Ай! Мен құлап түстім, Жасұлан. Жасұлан, Ал. болшы. Сундук. Факел қойыңдар, қараңғы. Ішінде не бар? Ештеңе жоқ. Мына ашылмайды. Білемін, оның төбесінде өткен блок тұр ғой. Үлкен кілт ішінде. Ішінде акция деген бір бәле таптым әйтеуір. Міне қара. О, топор. Топор емес бұл. Айтайын ба не? Рыба ловит рыбу деп тұр ғой. Топор. Ловит рыбу. Енді мынаны сындыру керек шығарсың. Қайсысын? Мынаны сындыру керек шығарсың. Ей, кірші комнатаға. Мынаны. Міне, міне сундук. Мына ағашты. Е, большой сундук тұр ғой. Мына жақта, мына жақта бір сындыр. Міне, мынаны қара. Оның ішінен алдым ғой мен осыны. Е, мынаны сындыру керек шығарсың сен. Міне, мынаны. Сындырамын ғой. Ашылмайды деп тұр ғой. А, кәне, Артур. Башын. Не лақтырып жатыр ғой мынау? Поиск деген тапқыр ғой. Осындардың суретін. Незаметь деймін. Призрак, незаметь. Суретін сындырып қойдым. Ойбай! Айбай, жаңа Ема, дауыс шықты ғой. алдымнан шығып кетті. Шкаф. Шық. Е, ана қыздың басы менен шықты ғой. Қан? Ана бұның басы. Қан көрсетші. Қарасай. Қан? Болды, мен призрак болдым. Болды, маған тимейсіңдер ма? Басы бір түрлі кетті Е, ғой. мен свой мен, свой, свой. Мен сундук тап. Маған тимейсіңдер ғой, я Мынаның свой. ішінде мен бір бәле таптым, Жаслан. Мен де көп сундук таптым. Не деген көп сундук? Қарасай, Жаси. Қайдасың? Тоқта, мені күтші. Ой, сюда. Бұл жақта не масында ғой? Мына астыңғы сундук бар ма? Мына жақта бір потайной бір сундук бар екен. Дымда жоқ ішінде. Астыға түстім. Мені күтші. Бір коридор жер бар, үстіге шығады, ступенька көрдім. Е, Менде тағы бір Ана бас пайда қыз. болды, мә, саған енді. Қазір. 17-ші Болды. комнатаның кілті дейді. Тоқта, кән көрсетші. 17-ші комнатаның кілті. Кән берші та тауып. Нандар жаман туа, нан. Ала дегендер күшті екен ғой. Нанды ала берші. Міне, Е, рычаг тұр. Bedroom дейді. Қара, 17-ші комнатаның кілті. 17-ші комнатаны іздеу керекпіз біз енді. Джессика, Тоқташы, берші, мен тауып берейінші та. ойбай. Берші та сол нені. Берші та сол кілтті. Мә. 17-ші комната ізде. Бір bedroom деген. Bedroomде. 5-ші комната bedroom. Мына жаққа жүр, мына жаққа. Мына жақта бір сөздер шықты. Bedroom деген не керек бізге есік. Біз не, мына жақтан келген келген Е, жоқ бұл жақта келдік қой біз бұл жақтан. Мына жаққа жүрмін ортасына. Сол, е, е, мына жақта алда шығады екен, 11-ші комнатадан көрдім. Енді 12, 13, 14, 15 шығады. Сендер қайсы комнатаға іздеп жатсыңдар? Бұл жақтан біз болдық қой. Бір сөз шықты мына жаққа келген едім. О, бұл басқа ғой, бұл басқа. 11-ші кілт қой бұл. Place room. Қайдасың? Бұл жақта болдық қой біз. Room. Ашпайды бұл есікті. Түрің әдемі болып тұр ғой. Сен де түрің әдемі болып тұр ғой. Жүр, қаяқ барамыз? Жүр, мына жаққа қарай. Қай жерден келдік? Мына қай жер? Жүр, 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 жүр. Қайдасың? Е, секірсең тез жүріп кетеді екен ғой. Мына жаққа біз мына байқамаппыз ғой, Джессика, ашық есік. А, жоқ, біз ол жақтан келдік қой. Бесінші комната деді, bedroom. Сенде қаншаншы комната керек? Көрші, көрші. Мына Жеті. жерді ашып көрші, ештеңе жоқ қой. Бұл жақта болды, бұл жақта болдық. Ал біз Қайттым бұл артқа. жақтан келдік. Мен артқа қайттым. Қаяққа? Қаяқтан? Жоқ, кәне, күте тұр. Міне. Қайда жүгіріп кеттің сен? Бүйтіп істей бересің бұл. Алдыға жүріп, көрдің ба? Иә. Жақта көп қой сундуктар. Жүр мына жаққа. Мен бір жерде көрген жоқпын бағана. Міне таптым. Ашылды. Күте тұр. Кірейін мен де. Ішінде 11-ші кей, 11-ші кілт. Басқа жерде. 11-ші комнатаның кілті. Еме, бағана жер жүр. Мен де көрдім мен Мен де бағана. бағанағы жер ғой. Еме, мен планшетім. Ей, ештеңе көрінбей кетті ғой. Жүр. Жүр менің артымнан. Қайдасың? А, бәсе. Секіріп жүрсе. Ай! Мен ұрған жоқпын. Кім сені ұрды? Бірінші комнатаны көрдік бір жерден. 11-ші комната. А, білемін мен қай жерген. Артымнан жүр. Иә, сол жақта, сол жақта, сол жақта, сол жақта. Бұл Тіке бес. жүр. Тіке жүр, ана жақта бір коридор шығады. А, білем. Ана бетке қара, сол оң жаққа қара, оң жаққа, оң жаққа. 11-ші комнатада тұрады. Тура алдымызда ғой. Біз мынаны қалай ашамыз? Топормен бұзайын десең бұзылмайды ғой. Маған берші топорды. Мә. Мә. Мынаның дауысын өшірші. Лови, какой еще ловить рыбу? Осындай ғой. Біртүрлі текстура. Айттым ғой. О, аштым мен есікті. Шығу дейді. Exit. Айбай. Кім ұрды? Сен ұрдың ғой. Не, мына жерде ашу шығу Е, сен не дейді. үшін мені ұра бердің? Білмеймін, ұрылмайды ғой. Ұрылмайды ғой. Неға, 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 мен коридорға шыққан бір сөз шықты. Нейт лук бәлі. Бұл жерге кірдік қой, есік ашылып тұр ғой. Кірдік. Бұл ана арғы бетіне кірмедік, кірдік. Қай жерге кірмедік? Мен неға келдім? Нейт лук деген сөз шықты. Ашылмайды. Айтшы. Маска удача дейді. Мына жақта тағы да бір есікті көрмеппіз ғой. Мен көрдім оны. А, мен көрмедім. Батойны бір бәле табатын табуымыз керек шығар. Бізге неге керек? Бізге ана нан. Қарнымыз ашпашы. Факелдарды қойып қойыңдаршы. Факел. Ой, Ай. кешір. Мә, ұра бердің ғой. Қап-қараңғы. Факелді қояйын деген ғой. Таптым үстіне шығатын жерді. Тесік. Келіңдер. Бұл жерге біз келдік қой, жынды. Ой, кешір. Есікті ашайын деген мен. Ай. Саған. Саған. Ай, сундуктан бір бәл таптым де. Өлтіресің мен газ қаншық. Сен өзімен қайда ұрдың? Мен эк түш мынаны Мін жабамын. саған. Мін саған. Е, сен мені қанша рет ұрдың сен? Ұрдың сен мені қанша рет? Сен Мен ашам деп ұрғанмын. Маған тисе берме. тағы ұрдың. Мін саған тағы да. Қоя беріңдерші болды. Мына бір есікке кірдік біз. Жасық біз қай жерде болмады ғой өзі? Біз бүкіл Әр жерге жерде кірдік қой. Тек қана мына жерді көрмедім ше мен дұрыс. Е, мына жақта бір... А, бір есік таптым, а. Есік Кілт. таптым бір есік. Шығу кілті. XK дейді. X деген. Е, біз... Е, е, міне. Міне, exit деп тұр ғой. Бұл 11-ші комната ғой, бұл жақта болдық қой біз. Міне, мынау exit деген есік тұр ғой. Сен бағана, сен мынау 11-ші комната ағашын қалай сындырдың? Мен просто X, мен бит-бит баса бердім, баса бердім, баса бердім, өзі бұзылды. Солай сынатын шығар бұл да. Ойбай! Е, шошыттым ғой. Ұттық па? Жоқ, былай күтейді. Ұтылдық па? Білмеймін, қызыл бір бәл шықты ғой. Ұттық па, ұтпадық па, білмеймін бұны. Сен, е, Ұттық, ұттық, ес! Қуғын байканы. Қош сау болыңдар, достар! Ай, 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 қош сау.